Бүгін Қазақтың төл теңгесі айналымға енген күні. Осыдан тура 19 жыл бұрын, яғни 1993 жылдың 15 қарашасында халық тұңғыш рет төл ақшасын қолына ұстады. Тәуелсіздікпен бірге төл теңгеміз де нығая түсті. Бүгінде әлемдегі тұрақты әрі дизайны жағынан көркем валюталардың біріне айналды. Халықаралық деңгейдегі мамандардың мойындауынша, дизайнерлік безендірілуі жөнінен планетада теңгеге теңгелер жоқ. Біздің 10.000 теңгелік 2011 жылғы іріктеуде ең үздік банкнот деген атақ алды. 2006, 2007, 2008 жылдарда түрлі бәйгелерде теңге көркемдігі мен қорғанысы жағынан талайды шаң қаптырған болатын.